Жақсы да болса қарағым, жаман да болса қарағым. Америка бере ме Илон Маск дей дарасын? Бұл мәміске де келесі тақырып блогерлерге де қатысты. Әлемдегі бірінші триллионер бай Маск технология инновациясымен блогерлікті қатар алып жүр. Бізде де блогер болып сайлауда халықтан мандат алған депутаттарымыз блогерлікті тастағысы келмейді. Оларға біз Илон Масктың миллионнан бір іскерлігі жұғысты болсын дейміз. Екінші тараптан атақ пен мансап қомтылған кейбір біз азулымыз дейтін блогерлеріміз түн өзде ұйықтамай, елді де демалтпай әлеуметтік желіде тікелей эфирде жау шақырып, ойламай түрте салған бір жазбасымен жұртты дүрліктіріп жіберетіндері аз емес. Бір мысал, блогерлеріміз көп лайк жинайтын посттар Украинадағы соғысқа қатысты. Кеше Киевтегі әуе қорғанысы күштері әрекетін жариялаған 6 украин блогерін Украина қауіпсіздік қызметі бірден тұтқындап, олар 8 жылға сотталады деп мәлім етті. Байқағанымыздай мәселе мемлекет қауіпсіздігіне тікелей қатысты. Қытайдан еңбек етуді үйреніп, Европа мен Америкадан іскерлікті жадымызға түйеміз деп жатырмыз. Сол елдерде блогерлер статусын қолда анықтайтын арнайы заңдары бар. Журналистика жеке, блогерлік ол да жеке. Содан да дәстүрлі журналистика ықпалы қаз қалпында. Ол елдерде блогерлер естігенін көзі көріп, сенгеннен кейін ғана әлеуметтік желіге салады. Бізде қалай? Тілші репортажы осыны анықтайды. Біздің елде 17 миллион 730 мың тұрғын әлеуметтік желі қолданады. Көш басында Инстаграм мен ТикТок. Олардың әрқайсында 10 миллионнан астам адам тіркелген. Әлеуметтік желі тұтынушылардың 11%-ы Фейсбукте отырады. Одан бөлек Snapchat, LinkedIn, Twitter-ге тіркелгендер саны да аз емес. Блог не, блогер кім? Олардың жауапкершілігі неде? Пайдасы қайдан? Салық төлеуі керек пе? Біз аражығын ажырата алмай жүрген үлкен мәселенің бірі осы еді. Жақында мәжіліске масс-медиа туралы заң келіп түспек. Депутаттар енді блогсфераға қатысты барлық мәселені осы құжат арқылы заңмен бекітуге құлықты. Біз заң жобасында блогер деген арнайы ұғымды енгіземіз, оны шегелейміз заңда. Соның аясында блогерлерге тиісті саралаймыз оның іс-әрекетін. Қандай іс-әрекет заңсыз деп есептелінеді, қандай іс-әрекет үшін ол қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Бұл әлемдік практика. Бұл біз ғана Қазақстанда емес, шетелде, Еуропа және басқа да елдерде қолданылатын практика. Әлеуметтік желі әр адамның жеке кеңістігі емес, жауапкершілік болуы тиіс дейді төменгі палатадағы ауыл партиясы фракциясының жетекшісі Анас Баққожаев. Ол блогерлерді елдің берекесін бұзады, қауіпсіздігіне қатер төндіреді деп айыптап, үкімет басшысы мен бас прокурорға сауал да жолдады. Қазір өзін блогермен деп жүргендердің дені ақпараттың рас өтірігін тексермей, оңай жолмен баю мақсатында кез келген адамға жала жабудан тайынбайтын, бопсалап ақша табатын, атақ құмар, елдің берекесін бұзып, қауіпсіздігіне қатер төндіретін адамдар. Бастысы шу, бастысы сөз. Кімнің болмасын алдында тікеңдеп, беттен алып, жеке басына тиіседі. Сөз бостандығы деген осы ма? Біз осылайша тұтастай бір мамандықты қорғалып отырмыз. Журналистердің көбі жұмыссыз. Депутаттар осылай дүрлігіп жатқанда блогерлер үнсіз қалған жоқ. Мысалы, Инстаграм әлеуметтік желісінде 190 мыңнан астам аудиториясы бар Өркен Кенжебек блогерлерді қоғамнан бөліп жаруға үзілді кесілді қарсы. Блогер деп арнайы оны ақпарат өкілдерінен тіпті халықтың арасынан бөліп алған мен қарсымын. Бізде ресми түрде 25 миллион адамда мысалы сим карта бар, иә? Бір адам екі телефон ұстайды, әлде бір телефон барса екіншісі планшет деген секілді. Сондықтан да мысалы ол блогер болмай ақ, мысалы вақтыда жүрген мұнайшы, әлде білмеймін мұғалім, ол үйіне барып кешкі 6-дан кейін бір пікір жазса, мысалы Қазақстан Ресейге қосылсын деп, мысалы сепаратистік, әлде ұлтараздық, әлде жалған ақпарат мысалы. Оның блогер екеніне қарамайды ғой, заң бойынша бәрі бірдей ғой. Сондықтан да менің ұсынысым қылмыстық немесе әкімшілік кодексте осы жалған ақпарат тартуға қатысты баптарды күшейтсе жеткілікті. Әйтпесе біз тек назарды блогерлерге әкелу, ол басқаларды сол жауапкершіліктен құтылғызуға апаратын секілді. 1 миллион 600 мың аудиториясы бар Динара Сәтжан үшін блогерлік бұл бизнес. Блогсфераға қатысты заңмен әлі таныспаса да, бизнес вумен әзірден құжатқа қарсы. Ол бұл ретте салық төледе тыныш ұйықта қағидатын қолдану әлде қайда тиімді екенін айтады.
Во-первых, это бизнес. Біріншіден бұл бизнес. Мен депутаттардың нені реттемек болып жүргенін түсіне алмадым. Миллиондаған аудиториясы бар блогерлердің саны бізде сондай көп емес. Бұл дамып келе жатқан жаңа нарық. Депутаттардың басқа мәселесі жоқтай, осы нарықты заң аясында реттемек. Мен бұл заңның мәтінімен таныс емеспін, бірақ олар біреуді сен блогерсің, сен блогер емессің деп қалай анықтайтынын түсінбеймін. Меніңше жай ғана блогерден сұрау керек. Жеке кәсіпкер ретінде тіркелдің бе, салық төлейсің бе, жоқ па дегенде бары осы ғана. Жалпы алғанда миллиондаған аудиториясы бар біздің блогерлер салық төлеуден жалтарып отырған жоқ дейді мемлекеттік кірістер департаменті. Анализ проводили по наиболее популярным, да? Біз жалпы сараптама жасап, тіркелген адамдар санына қарай ең танымал әлеуметтік парақша иелерінің салық төлемдерін зерттедік. Олардың басым көпшілігі шынымен салық төлеп жатыр. Бюджетке қомақты қаржы түседі, ал блогерлер өз табысын толық көрсетіп отыр ма деген басқа мәселе. Біз жалпыға ортақ декларациялаудың үшінші кезеңінде осы ақпаратқа қол жеткіземіз. Соның нәтижесінде олардың көрсетілмеген табысын анықтай аламыз. Биыл жер жүзіндегі әлеуметтік коммерцияның көлемі 1,3 триллион долларға жетеді деп болжанып отыр. Әлем елдері де бұл нарықты бақылаудың ұтымды тетігін ұсына алмай келеді. Көршілес Ресей мен Өзбекстан 3000 оқырманы бар азаматты блогер деп танып, шоу-бизнесті де блогсфераға қосақтап салық салмақ. Ал Қазақстанның диджитал нарығы туралы нақтылық жоқ. Себебі блогсфера көлеңкелі бизнеске айналып барады. Я, допустим, знаю несколько ведущих телеграм-каналов. Мысалы, өз басым ақылы пост жазып, осы қызмет үшін 300 мың, 500 мың, миллион теңгені жайғана өз есепшотына аударта салатын телеграм арналарды білем. Әрине, бұл табыстан ешқандай салық төленбейді. Демек, бұл салаға мемлекет назар аударып, оны көлеңкелі айналымнан шығаруы қажет. Бұл саланы салықтан жалтару тәуекелі аса жоғары сала ретінде қарастырып, ең ірі пабликтерге сараптама жасау керек. Әрине, көшедегі саудагер де, такси жүргізушісі де салықтан жалтаруы мүмкін. Алайда келтірілген залал тұрғысынан блог сфераның ауқымы өте үлкен. Ашық деректер бойынша қазақстандық YouTube блогерлер 250 миллион теңгеге дейін табыс тауып келеді. Инстаграмнан ай сайын 1 миллион теңге табыс табу үшін 40-50 мың адам тіркелуі қажет. Оқырман саны артқан сайын табыс көлемі де еселене бермек. Осы бір көлеңкелі экономикадан кету тұсына мүмкіндік жасалса, яғни қинап, зорлап түрмеге отырғызам деп емес, сүйіншілеп, мысалы, сен осы былайша айтқанда ақ экономикаға өтсең, яғни алатын табысын заңдастырсаң, онда сен жа бетін ашық, салығын дұрыс болады, кейін жа пенсия аласың, білмеймін, жаңа әлеуметтік сақтандыруын дұрыс болады деген секілді. Солай сүйіншілесе ғана адамдар өздерінің табысын ашық көрсете алатын болады, ұялмай. То есть бұл жерде мәселе салықтан түсетін ақшаның дұрыс жұмсалуында ғой. Соған адамдардың көзін жеткізсе, адамдар салықты мейірлене, рахаттана төлейтін болады ғой. Жалпы әлемдік өлшем бойынша 1000 адамнан астам оқырманы бар әлеуметтік желі қолданушысы блогер болып есептеледі. Кейбір деректер қазір Қазақстанда 520 мыңнан астам блогер бар дейді. Қалай десек те, заманның озық технологиясы Қазақтың оң жамбасына келіп тұр. Қалғанын мәжілісте қаралатын құжат көрсетеді. Ауғанбек Манарбекұлы, Мұхамедәлі Тілдабаев, 7 күн.